Биыл елдегі кәсіпорындарда өндірістік жарақат салдарынан 29 адам көз жұмды. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің комитет төрағасы айтты. Тағы 400-ден астам адам зардап шеккен. Өндіріс орындарында қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін тиісті тұжырымдама әзірленді. Оның аясында қандай шаралар қабылданады, тілшіміз зерделеп көрді. Оралдағы әк зауытында болған қайғылы оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, кәсіпорында тасымалдаушы болып жұмыс істеген 51 жастағы ер адамды автоматты қондырғы басып қалды. Ауыр жарақат салдарынан жұмысшы сол жерде көз жұмды. Зауыттағы еңбек қауіпсіздігі шараларын арнайы комиссияда тексеріп жатыр. Комиссия өз жұмысын 10 жұмыс күн ішінде жүргізеді. Алайда жұмысты аяқталмаған бір себептер болған жағдайда 2 рет 10 күннен ұзартуға құқықтары бар. Еңбек қауіпсіздігін ережелерін бұзуы бойынша өліме аяқталып келген жағдайларда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 156 бабына сәйкес жауапкершілік қарастырылған қылмыстық. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше биыл 500-ге жуық адам өндірістік жарақат алған, оның 59-ы көз жұмды. Жантүршігерлік статистика былтырғымен салыстырғанда 31%-ға ұлғайған. Мамандар кәсіпорындардан тағы 3000-нан астам заң бұзушылық анықтады. Оларға қатысты 1800-ге жуық әкімшілік хаттама толтырылып, 37 қылмыстық іс қозғалды. Сарапшылар мұндай еңбек дауларын кәсіпорындарда ұдайы бақылаудың болмауымен байланыстырып отыр. Бұрын әр кәсіпорында 2 инспектордан болды. Біреуі еңбек, ал екіншісі төтенше жағдайлар инспекторы. Олар қауіпті учаскелерді үнемі бақылап жүретін. Сол жұмыс жүйесіне оралу қажет. Еңбек инспекциялары мен төтенше жағдай департаменттерінің рөлін арттыру маңызды. Әйтпесе министрліктен тиісті ұйғарым өңірдегі қарапайым қызметкерге жеткенше мәнін жоғалтады. Министрлік 2024-30 жылдарға арналған қауіпсіз еңбек тұжырымдамасын қолданысқа енгізді. Оның аясында әр кәсіпорынның цифрлық картасы әзірленеді. Ортақ жүйе арқылы мамандар өндіріс ошақтарындағы еңбек талаптарының сақталуын қашықтан тексермек. Әр өлшеу жасаған кезде әр жұмысшының орны міндетті түрі кәдімгі суретке түсіп, міндетті түрі біздің кәдімгі министрліктің бағанағы жүйесіне түсу керек. Сондықтан олардың барлығы бір жерге жиналады. Оған тек қана сол аттестациялаудың мәселесі ғана жиналмайды. Бүкіл мәселелердің барлығы сол жерге жиналады. Сол жерден бір жерден олардың бәрі зерттеліп, сөйтіп солар бойынша шаралар қолданады. Ал өңірлердегі еңбек инспекторлары орталық органға топтастырылады. Бұл да жұмыс тәртібін оңтайландыруға ықпал етеді, дейді мамандар. 2013 жылы инспекторларды біз орталықтан жергілікті органға бергеміз. Енді 11 жылдың кейін сол инспекторларды қайттан қайтарайық деп отырмыз. Үкіметтің қолдауын тапты. Өткен жетте республикалық бюджет комиссиядан өттік. Оң шешімі табылды. Сонымен қатар еңбек инспекторлары енді өндіріс орындарына ескертусіз-ақ кіре алуы мүмкін. Министрлік заңға осындай өзгеріс енгізуді ұсынып отыр. Еркебұлан Смадияров, Марат Диханбаев, 24 KZ.